Сіздің өміріңізге ақшаны қалай тарту керектігі туралы маңызды кеңестер. Ақша өмірдегі ең маңызды нәрседен алыс болғанына қарамастан, олардың қатысуы физикалық және психологиялық тұрғыдан әлдеқайда жақсы сезінуге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда интернетте ақшаны сіздің өміріңізге қалай тартуға болатындығы туралы мақалалар толып тұр. Мен сіздердің назарларыңызға осы мәселе бойынша өз ойларымды ұсынамын. Сіздің өміріңізге ақшаны қалай тартудың негізгі ережелері. Сіздің өміріңізге ақшаны қалай тартудың бірінші ережесі сәттілікке жету үшін күн сайын нақты, пайдалы іс-әрекеттер жасау. Егер сіз көбірек ақша табуды армандайтын болсаңыз, фантастикалық жоспарлар құрыңыз. Бірақ ештеңе жасамасаңыз, сіз ешқашан қаржылық жағдайыңызды жақсарта алмайсыз. Ақшаны сіздің өміріңізге тартудың екінші ережесі – сіз қанша ақша және неге ие болғыңыз келетіні туралы нақты түсінуіңіз керек. Егер нақты мақсаттар қойылмаса, ақша көп мөлшерде келмейді. Үшінші ереже – ақшаны бірінші орынға қоймаңыз. Адамның ең көп қалайтыны, оған ең қиыны болатындығы бұрыннан дәлелденген. Пайда емес, рахат үшін жұмыс істеуге тырысыңыз. Және көп ұзамай, сіз өз жұмысыңыздың нәтижелеріне жоғары ақшалай бағалатын боласыз. Төртінші ереже – өмірлік мақсатыңызға сай өмір сүру. Өз жұмысын сүйетін адам ғана оңай және көп ақша таба алады. Сондықтан хоббиіңізді негізгі жұмысыңызға айналдырыңыз. Бәріңізге сәттілік!